Ташкентте Наурыз думан әлі де жалғасып жатыр. Қалалық жастардың уақытын тиімді ұйымдастыру орталығы да мейрамды атап өтті. Мерекеде қонақтарға кең дастархан жайылып, жастарға қазақтың салт дәстүрінен үзінділер көрсетілді. Қайтадан оянып, күн мен түннің теңесіп, барлық өмірдегі, жердегі тіршіліктің барлығы оянатын аз Наурыз келіп жетті. Мұнда өнер, спорт, зергерлік, ағаш өңдеу, авиамоделизм секілді түрлі үйірмелер бар. Балалар тек шығармашылық бағытта ғана емес, техникалық қабілеттерінде шыңдауға бар жағдай жасалған. Жастардың уақытын тиімді ұйымдастыру орталығына бүгін тамаша Наурыз кеші өтіп жатыр. Біздің халық кәдімгі дәстүріміз бойынша әдемі осындай кешіміз ауа райына байланысты бүгінгі күнге әдемі болып өтіп жатырмыз. Бізде кәдімгі қазақи дәстүрге сай өте үйірмелер өте көп. Мынау балалар өздерінің бос уақытында алатын нәрселерде өте көп. Осындай кәдімгі дәстүрімізге сай түрлі секциялармен біз жұмыс істеп жатқан жайымыз бар. 13 жасар Нұрлан Ердәулет аталған орталықта тәлім алады. Жасөспірім мұнда тек білім алып қана қоймай, жан жақты дамуға барлық мүмкіндік барына қуанатынын жеткізді. Жастардың уақытын тиімді өткізу үшін ұйымдастырылған домбыра ақындар үйірмесіне мен қатысамын. Мен бұл жерде өте көп нәрсені үйренемін. Іс-шара қонақтары ауа райының жылынуы мерекенің жоғарғы деңгейде аталып өтуіне сеп болды дейді. Ұйымдастырушылар өз кезегінде жастарға қазақи салт-дәстүрді дәріптейтін іс-шаралар жалғасын табатынын атап өтті. Гүлден Адаурен, Сәкен Сапарбеков, Абзал Тұрабеков, Утырар телеарнасының жаңалықтары қызметі.